Енді қойдың зекет қалай беріледі десе, лейса фи ақалы мин арбаина шаятан садақатун, 40 қойға жетпесе одан зекет берілмейді, 40 қойға жететін болса, онда одан бір қой шығарамыз дейді. Қашанға дейін десе, 120-ға дейін. Ал егер 121 болса, онда 2 қой шығарамыз 200-ге дейін. Егер 201 болса, 3 қой шығарамыз. Қаншаға дейін? 400-ге дейін. Ya 400-ге дейін. Ал егер 400-ге жететін болса, онда 4 қой шығарамыз. Сөйтіп, әр бір неде жүздікте бір қойдан қосып отырамыз. Жарай ма? Түсінікті болды ма? 400 болса, 500 болса, 5 қой. 600 болса, 600 қой. 700 болса, 7 қой деген секілді арады. Әр бір жүздікте бір қой қосылып отыра береді. Кейін айтып жатыр, қараңыздар, біздің шариғатта қой болсын, ешкі болсын, екеуі бірдей есептеле береді. Мысалға, менде 20 қой бар, 20 ешкі бар. Екеуін бірге қоса берем. Екеуі бірге есептеле береді. Жарай ма? Не қойдан, не ешкіден шығара берсем болады. Немесе тек қана бірыңғай ешкілері болса, немесе бірыңғай қой болса, барлығы екеуі бірдей есептеле береді. Жақсы ма? Екеуі бір жыныс болып есептеледі шариғатымызда. Біз бірақ ғұрыпта бөлеміз де екеуін. Бірақ шариғат ол екеуін бірдей есептейді. Жарай ма? Сондықтан айтып жатыр, қой мен ешкі екеуі шариғатымызда бірдей деп отыр. Жақсы, келесі, енді қараңыздар, мынандай мәселе. Жылқыдан зекет беріле ме десе, беріледі екен. Қашан? Егер жылқылар бағанағы ат ұрғашы еркек аралас болса деп жатырды. Немесе бірыңғай ұрғашы болса, зекет беріледі. Бірыңғай еркектері ғана болса, одан зекет берілмейді. Жарай ма? Осын жаттаңыздар. Енді қалай есептейміз десе, имам Абу Ханифада әр бір жылқы бір динар шығарады деп жатыр. Бір динар ол 4 грамм. 24 грамм, 4-25 грамм ғой. 4,25 грамм. Алтын ғой. Жақсы ма? Сонда бір неден, бір жылқыдан 4 грамм, сосын 25 миллиграмм ғой. 4,125. Осынша грамм не істеу керек? Әр бір жылқыдан шығарады деп жатыр. Бұл енді имам Абу Ханифада. Бірақ имам Абу Ханифаның екі шәкіртінің көз қарасында олардан зекет шығарылмайды. Жақсы ма? Олардан зекет шығарылмайды екен. Мысалы, не секілді? Есектен зекет шығарылмаған секілді. Аха, қойыңыз. Иә, бір жылқыға. Сол 10 болса, сонда қанша болады? 40 грамм болады да сонда. Иә, 42 грамм, 42,5 грамм. Бірыңғай еркектер болса берілмейді. Береді. Береді. Бірыңғай ұрғашы болса беріледі, немесе аралас болса беріледі. Бірыңғай еркектері болса берілмейді. Жақсы ба? Жарайды енді. Альхамдулилла, іш пыстыратын нәрселерді бітірдік. Енді кішкене қызықтау болады. Айтып атыр енді, қараңыздар, мынандай мәселе. وَمَنْ كَانَ لَهُ نِصَابٌ فَاسْتَفَادَ فِي أَثْنَاءِ الْحَوْلِ مِنْ جِنْسِهِ ضَمَّهُ إِلَى مَالِهِ وَزَكَّاهُ بِهِ дейді. Мысалы, қараңыздар, менде 40 қой бар. Қазір міне, қараңыз, қалай есептейміз енді оны. Бүгін менде 39 еді. Қазір сағат 9-да біреуі не істеді? Лақ туды. Сөйтіп 40-қа жетті. Міне дәл қазір сағат 9-да менде нисоп басталды. 40-қа толып. Дәл осылай не істеу керек? Ол бір жыл айналған кезде мен іштен біреуін шығарып беремін. Дұрыс па? Бір жасырақ толған біреуін берем. Енді қараңыз. Мен осылай не енді бүгін жақсы. Бүгін қай күн? 12-сі, иә? Бүгін 42 айының 12-сі күні менде нисоп толды. 40-қа. Бүгін толды. Басталды. Есептеймін бір жылды. Менің үйістіп жүрген уақытта 5 айдан кейін Алланың қалауымен маған 81 қой біреу сыйлыққа бере салды. Немесе мирас жолымен маған 81 қой келді. Мен не істеймін оны? Мен осы нисопқа қосып жіберемін де, келесі жылы енді менде 121 болса, мен қанша шығарамын? 2 қой шығарамын. Баған айтқанымыз 200-ге дейін, дұрыс па? Көрдіңіздер ма? Осы есептеп кетеміз. Яғни мына ескісіне бір хаул, яғни бір жыл мына ескісіне жеке есептеймін, жаңа қосылғанына жеке есептеймін, оған бір жыл айналу керек деп айтпаймыз. Осыған ұқсас, мысалға менде қазір 85 грамм алтын бар. Біз айтқанбыз өткен жолы, 85 грамм алтын ол нисоп деп, дұрыс па? Енді қараңыз, осы 85 грамм алтын мен бүгін басталды да, міне 11 ай 10 күн болған уақытта маған біреу келді де не істеді, сыйлыққа келді, 100 грамм тағы алтын беріп жіберді. 100 сойып менде 185 болды. Мен не істеймін? Общий 185-ті не істеймін?
Sadaka çıkaram 2.5%. Жақсы ма? Наған жеке, анаған жеке есептеп жүрмеймін. Сол секілді осыған қосас. Тауардың несі құны бар ғой, осы алтын күміске негізі қосыла береді, жарай ма? Мысалы қараңыз. Менде қазір сандықта 200 грамм алтын тұр. Мен одан кейін барып тауар сатып алдым, 200 грамм алтынға складта тұр тауар сатып алған. Сатам мен 300 грамм алтынға сатам. Мысалға, мысал ретінде айтып отырмын, жеңіл болу үшін. Кейін барып менде көліктер бар сатып алған, оны да сатайын деп тұрмын. Кейін барып тағы да магазиннің бір, ояқта да тауарлары бар сатып алған. Не істеймін? Мына нисоп басталды ғой енді. Бірінші менде 200 грамм алтыннан басталды да үйдегі. Ол мені 2 айдан кейін, 2 ай бұрын басталған. 2 айдан кейін мыналардың бәрі қосылды. Бұлардың барлық құнмен есептелетін болғандықтан алтын күміс ақшаның үкіміне кіріп кетеді. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан бұның барлығы бір жыныс. Сөйтіп, вообще барлығын қосамды, барлығын 2.5% алтын бағана неден, не істеймін, ақшадан 2.5% зекет беремін. Жарай ма? Жеке-жеке есептеп жүрмейсіздер. Кейін бұл жерде бір маңызды бір мәселе бар. Бағана айтып кеткеніміздей, тауарды қалай есептейміз десе, осын жаттап алыңыздар. Тауарды қалай есептейміз десе, мысалға мен осындай суларды сатып аламын да, 50 теңгеден. Мен бұны 100 теңгеден сатамын. Енді қараңыз, мен бұны 50 теңгеден есептеймін ба тауарымды? Қараңыз, осындайдың көпті нисопқа жететіндей су тұр да менде. Нисопқа жететіндей. Енді қараңыз, сатып алған бағам нисопқа жетеді. Енді мен бұны сататын бағамен есептеймін ба? Сатып алған мен сатып алған. Яғни қазір сатып алатын болсам, мен бұны қаншаға сатып аламын? Дәл сол бағамен есептеймін. Сататын бағамен емес, жарай ма? Ал енді мен бұны сатып жіберсем, осыдан түсетін пайда болса, ол басқа мәселе. Оны аламыз да бағанағы ескі неге бәрін қоса береміз. Жарай ма? Осы есептейсіздер. Енді қараңыздар, біз бағана айттық. Өрісте жарты жылдан басым уақыт не істеу керек? Тегін жайылу керек деп айттық. Қойдан зекет беру үшін, сиырдан, түйеден, дұрыс па? Енді ол қалай десе, ол айтып жатыр, жылдың басым бөлігі тегін қоректену керек те, жылдың басым бөлігі. Ал дәл жыл, жарты жыл немесе жарты жылдан басым уақыт ол ақылы қоректенетін болса, одан зекет берілмейді. Тіпті сіз одан пайда көздесеңіз де, көбейтуді мақсат етсеңіз де, немесе оның сүтін мақсат етсеңіз де, қымызын мақсат етсеңіз де, одан зекет берілмейді. Жақсы ма? Кейін барып мынандай бір мәселе бар. Ва иза халакал малу бад вуджуби аз-закат сақатат. Қараңыздар, Құдай сақтасын. Мені бір жыл болды мына. 40 қойға бір жыл толды. Бір жыл толғаннан кейін мен айттым, бір аптадан кейін зекетті шығарамын дедім. Сөйтіп бір аптада күтіп жүрген уақытта менің бүкіл қойым қырылып қалды да. Бәрі өліп қалды. Маған енді мен зекет қарыз болам ба, болмайын ба десе, жоқ, зекет қарыз болмайсыз. Барлық қырылып қалатын болса. Ал енді өзім пайдаланып қойсам, онда біреуін шығаруым керек болады. Өзім жеп қойсам, мысалғашы. Мына өздігімен қырылып кететін болса, қора жанып кетті, бірден кеу суға батып кетті деген секілді жағдайлар болса, қолдың қырылып қалса, онда не істейсіз? Онда сіз қарыз емессіз. Ал енді қараңыз, жартысы қырылып қалатын болса, онда жарты қойдың құнын шығарасыз. Төрттен бірі, мысалы 40 қойдың 10-ы қырылып қалса, 30-ы қырылып қалса, баған төрттен бірін шығарасыз. 30-ы қырылып қалса, төрттен бірін, 10-ы қырылып қалса, төрттен үшін шығарасыз деген секілді бір қойдың құнын. Жақсы ма есептеп? Мысалы, қой 40 мың теңге тұратын болса, оны өліп қалса не істейсіз? 30 мың теңге шығарасыз да, мысал ретінде. Дірей ма? Бұның барлығы қашан өздігімен қырылып қалатын болса. Өзі жік қоятын болса, толық шығар береді. Ол ана өзірі болды да. Кейін мынандай бір тағы бір маңызды мәселе бар, қараңыздар. Сайын қаддама зәкәт әләл хаули ва хуа мәлікүн лин нисаб джаза. Мені бүгін нисоп енді басталған уақытта, басталған бойда не істесем, зекет шығарасам бола ма десе, бізде болады екен. Мені бүгін 40 қойға толды ғой бағаны мысалымызда. Сол бүгін тұрып 40 қойға толған уақытта тұрып бір қойды зекет қып бересем бола ма десе, бізде болады екен. Бір жылға жетпей тұрып ше. Бола береді, жайыз екен бізде. Жақсы, онда келесі тақырып, зекет кімдерге беріледі? Зекет Алла Тағала Құран-Кәрімде айтқандай, 8 топтағы адамдарға беріледі. Соны айтып жатыр. Фахадихи саманияти аусаф 8 топтағы адамдар бар. Соларға зекет беріледі екен. Бірақ оның ішінде 8 топтың ішіндегі бір топ шығып кеткен дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям өзінің заманында
Кейбір екіреніп жүргендерін иманын бекіту үшін оларға зекет беретінді. Кейбір кішкен енді мұсылман болайын болмайын деп жүреді ғой. Немесе біреуді мұсылмандылыққа салу үшін істейтін пайғамбар зекет қып беретін. Ол пайғамбарымыз заманында болған, бірақ қазір ол нәрсе жоқ. Сол себепті ол топ шығып кетті. Оларға зекет берілмейді, қалған 7 топқа зекет беріледі. Енді айтып жатыр, біріншісі зекет алатын адамдар ол кедей адам дейді, пақыр адам деп жатыр. Пақыр дегеніміз кім десе, мәнләху әдна шей. Оның жағдайы нисопқа жетпесе деген мағына ғой. Оның мағынасы былай қысқасы. Енді жалпақ тілмен түсіндіретін болсақ, сіздің үйіңіз бар. Өзіңіз тұрып жатқан. Сіздің көлігіңіз бар. Күнделікті қолданып жүрген. Бірақ сізде үйде артық ақша жоқ. Тапқан табысты тапқан бойын істейсіз, азық-түлікке жұмсай бересіз де. Мүлдем үйде ақша сақталмайды. Сіз кедей болып есептелесіз шариғат бойынша. Сізге зекет алса болады. Түсіндіңіз бе? Сіз кедейсіз де. Шариғат қай кезде сізді бай деп қарастырады? Егер қараңыз, мен үйім бар, менің көлігім бар, қолданатын. Онымен қоса менде 1,5 миллион теңге бар да сақталып тұрған. Мен уже бай болып есептелемін. Бұл шариғат бойынша. 85 граммға жететін алтыным болса, бұл мен бай болып есептелемін. Сондыңыздар ма? Маған зекет алуға болмайды. Тыйым салынады. Оған жетпесе, 500 мың теңгесі, 400 мың теңгесі болуы мүмкін сақтап жүрген. Бірақ ол кедейді. Қашанға дейін? Нисопқа жететін ақшасы болғанға дейін. Бұл шариғатымыз сөйтіп қарастырған. Бұл нәрсе. Біріншісі сондай адамдарға дейді. Сонда қараңыз, артық ақшасы жоқ адамға нисопқа жететін. Ол адамға не істесе болады екен? Ол адамға зекет алса болады деп жатыр. Одан кейін уал амил, амил деп айтып жатыр. Амил дегеніміз жоқ, амилден бұрын мискин бар екен. Миск, одан кейін мискин. Қараңыз, пақырлы түсіндік біз. Енді одан кейін айтып отыр, мискин бар дейді. Мискин дегеніміз кім десе, мән ла шей алаху, дымы жоқ адам мискин деп ол. Түсінікті ғой, дымы жоқ адам. Оған не зекет беріледі? Уал амил, амил дегеніміз кім ол? Амил дегеніміз ол мысалға мұсылман басшы тұрады да, арнайы осы Алматыдан зекет жинауға тағайындайды бір адамды. Сол адам барады да не істейді? Алматының байларын барлығын зекетті жинап шығады. Соны амил деп айтады. Сөйт сол зекеттің несінен белгілі бір мөлшерде оған не істейді? Береді сол зекетті. Сол адамға рұқсат. Одан кейін айтып уафир риқоб. Енді бұл риқоб дегеніміз құлды азат ету. Яғни бұл жерде құлды азат етудегі арнайы бір құл ғана ол. Мысалға мынандай құлдар негізі, құлдардың түрі көп шы негізі. Таза құл бар, одан кейін барып қожайынмен келісімге отырған құлдар болатын. Енді ол қазіргі заманда жоқ, негізі бұны оқымайық та қойсақ болар еді негізі, бірақ енді жалпы кітап келгеннен кейін түсіндіре салайық. Мысалға мынандай бір құлдар болатын да бұрында. Өзінің қожайынымен келіседі. Қожайын тұрады да айтады, міне саған 1000 дирхам. Келесі жылы Рамазан айының 30-ы күні маған 2000 дирхаммен келетін болсаң, яғни сауда жасап кел бір жыл. Келесі жылы Рамазанның 30-ында маған 2000 дирхаммен келетін болсаң, сен азатсың дейді. Міне осындай құлдарға зекет берсе болады екен. Оны азат ету үшін, көрдіңіздер ма? Жалпы негізі ислам діні келуімен құлдық деген нәрсе кетті ғой. Болды. Ислам келгенге дейін адамдардың кейбірі құл еді. Бірақ ислам келді де не істеді? Бүкіл адамзатты азат етіп тастады да. Бұл енді қияметке дейін құл болмайды. Себебі бүкіл адам азат болып кетті. Олар қайтып құл болу мүмкін емес. Түсіндіңіздер ме? Бұл қияметке дейін құл болмайды. Міне сондай құлдар болатынды контрактқа отырады қысқасы. Ақша жетпей жатса не істейтін болған? Соларға зекет беретін болған. Не үшін? Азат ету үшін. Одан кейін кімдерге зекет деді десе, қарызға батқан адам. Құдай сақтасын, қарызы бар адамды, қарызын төлей алмай жүр, сол адамға зекет берілсе рұқсат. Одан кейін кім десе, фи сабили Құдайдың жолында жүрген адам дейді. Құдайдың жолын қалай түсіндірді десе, кейбір ғалымдарымыз былай деп айтқан екен. Қажылыққа барғысы келеді, бірақ қажылыққа баратын несі жоқ, қарыз, ақшасы жоқ, сол адамға зекет берсе болады деген. Барып айтуға қажылыққа. Кейбір ғалымдарымыз енді ол әлсіз пікір болса да, бірақ біздің ислам әлемі жалпы өзіміздің ханафи мазғабында үлкен ғалымдардың бірі былай деп те айтқанды.
жалпылама кез келген жақсылыққа жұмсай берсе болады деген. Кез келген жақсылыққа. Сондықтан бізде кейде енді фатвалар беріледі кейде. Мысалға, оған мешіт салуға да рұқсат береді кейде сол үшін. Сол ғалымның сөзіне, мына фисабилла Құдай жол деп айта салды, ол болды. Құдай жолдан бәрі кіреді, бүкіл жақсылық. Міне сол ғалымның сүйтіп түсіндірген сөзіне сай, кейде егер мешітте жамағат болмаса, бағанағы мешіт қазір қарыз бар болса, қарызды жинай алмаймыз жамағаттан, сол уақытта да зекеттен шығарып бере берсе болады деп рұқсат береді кейде. Бұл фатуаға қарайды, жалпылама емес. Арнайы сол ауылға, сол мекенге арнайы фатуа берілуі мүмкін де, сол көз қарасқа сай. Одан кейін айтады, «Уа бүн өз сәбейл» дейді. Жолда қалып қойған адам. Үйіне жететіндей қаражат берсек болады екен. Мысалға біреу, жағдай жақсы Қазақстанда, Алматыда тұрады, бірақ шетелден естем жүр, адас жүр, дымы жоқ, еш нәрсесі жоқ. Оған естесек болады, билет алып берсек болады, Алматыға дейін жетіп алатындай. Рұқсат. Тамағымен Алматыға жетіп алатындай. Ақшасын береміз. Міне осы аталған жеті топтағы адамдарға зекет беріледі деп жатыр. Енді айтып жатыр қожайын, маған зекетті беретін адам осылардың әр қайсысына берсе де болады дейді, немесе ішінен бір адамға ғана берсе де бола береді деп жатыр. Бір тобына ғана, пақырларға ғана береді тек. Осы жетеуіне де бірақ бөліп берсе болады, енді қазір жетеуі жоқ, алтауы бар мысалға. Алтауына бөліп берсе де болады, немесе ішінде біреуіне ғана бере берсе болады деп жатыр, жеті топтың ішінде. Енді қараңыз, зекетті зиммиға беруге болмайды екен, басқа дін өкілі. Мысалы, мұсылман елді мекенде басқа дін өкілі өмір сүреді, оған зекет төлеуге болмайды деп жатыр. Айтып жатыр, одан кейін зекеттің ақшасына мешіт салуға болмайды деп жатыр. Зекетке мәйітті кебіндендіруге болмайды деп жатыр. Көрдіңіздер ма? Сондай-ақ, бай адамға зекет төленбейді деп жатыр. Бай адамды біз бағана айттық. Одан кейін зекет беруші адам өзінің әкесіне, атасына, немесе балаларына, немере шөберлеріне зекетті бере алмайды. Кен, усул фурух деп айтады оны. Төбеге бере алмайды, астыға да бере алмайды. Төбеде әкесі, атасы, төменге баласы, немересі деген секілді. Оларға зекет бермейді, бірақ жанындағыларға бере алады, бауырларына. Асма? Өзінің әйеліне бере алмайды деп жатыр. Сондай-ақ әйелді өзінің күйеуіне бере алмайды деп жатыр зекетті. Сондай-ақ қараңыздар, зекетті пайғамбарымыздың жақындары да алмайды екен зекетті. Уала тутфа иля бани хашим дейді. Бани хашим дегеніміз ол бес ру дейді. Ол Алидің несі руы, Әлу Аббас, Аббастың несі ұрпақтары. Бағана Алидің ұрпақтары, Аббастың ұрпақтары, Әлу Джафар, Джафардың, Әлу Ақил, ол кісінің ұрпақтары да, уа Әлу Харис ибн Абдул Мутталиб, бұл кісілердің ұрпақтарына зекет берілмейді. Осы бес руға зекет берілмейді деп жатыр. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұларға зекет алуды несінен қайтарғанды. Бірақ мынандай бір мәселе бар кейін. Енді бұл қай кезде десе, бұл мұсылмандар бір басшыға бағынып жүрген уақытта деп айтқанда, басшылық болған уақытта дейді. Қазір енді мемлекеттер бөлініп кеткен ғой, бұрынғыдай емес қой. Сондықтан кейбір кейінгі ғалымдарымыз пайғамбарымыздың ұрпақтарында да зекет алса болады деп айтқанда, себебі пайғамбардың заманындағы пайғамбардың жалпы әулеті ана соғыстан не түседі ғой, олжа, содың бестен бірін алатын болғанда. Ал қазір ол нәрсе жоқ. Енді оған зекет бермесең, олар ол нәрседен пайда көрмесе, онда олар не істейді? Кедей болып аштан өлуі мүмкін ғой әбден. Сондықтан не деп айтқан, кедей болса оларға зекет беріле береді деген фатуа бергенде кейін ғалымдар. Бағанағы нәрсені айтып жатыр, уаяджузу дафуха, зекетті кімге берсе болады дейді. Зекетті сау жұмыс істеуге қауқары жететін адамға зекет бере берсе болады дейді. Қараңыз, денсаулығы бар, бірақ кедей де. Денсаулығы да бар. Жұмыс істеуі де мүмкін ол. Бірақ кедей, оларға зекет беріле береді дейді. Кейін айтып жатыр, зекетті бір қаладан екінші қалаға көшіру ол мәкрух дейді. Қараңыз, мысалға сіз бір ауылда тұрасыз. Сіздің айналаңызда кедейлер бар да? Сіз зекетті сол бірінші ауылыңыздан бастаған жақсы да? Бірінші туысқандарыңыздан бастайсыз,
көрші, одан кейін ауылды. Енді машалла ауылдың жағдайы жақсы болып жатса, онда басқа ауылға не істесеңіз болады, зекет жібере берсеңіз болады. Ал бірақ өзіңіздің ауылыңыздың жағдайы нашар бола тұра, басқа ауылға жіберу ол мәкрух деп атыр. Көрдіңіздер ме? Қараңыздар, шариғаттың несі бұл? Әділдігі де енді былай қарасаңыз. Тазалығы да шариғатымыздың. Бірінші неден бастау керек? Жақындардан бастау керек. Себебі пайғамбарымыздың өз жалпы хадисі солайды. Зекет сол бір қауымнан алынып, байларынан шы, қауымның байларынан алынып, сол қауымның кедейлеріне беріледі деп айтқанды. Сонда сол ауылдың байларынан алынып, не істейді? Сол ауылдың кедейлеріне беріледі ол қысқасы. Қараңыз, оны былай есептейсіз, қараңыздар. Оны мен сіздерге бір жалпақ тағы түсіндіріп көрейін жеңіл тілмен. Менде тауар да қазір толып тұр тауар. Ішінде 5-6 несоп болуы мүмкін, дұрыс па? Енді қараңыз, мен бұны қалай есептеймін десе, мен оны өзім қаншаға сатып алдым, сол бағамен тұрады олар. Сөйтіп есептеймін. Сөйтіп не істеймін? Содан 2.5% шығарамын. Түсіндіңіздер ма? Енді қараңыздар, бағана айтып кеткеніміздей, бұл негізі кішкене шатасатын мәселе. Мен бағана айтып мысалға, мен сіздерге бір адамның айтқан жағдайын түсіндіріп көрейін, зекет беретін. Мысалға менде бағана айтқанымыз, міне бүгін 85 грамм алтын пайда болды, міне бүгін. Маған енді нисоп енді басталды, дұрыс па? Енді қараңыз, менде тағы одан кейін тұрмында маған Алланың қаламай төр бір магазинге не істедім? Бағана алтыннан бөлік. Ақша таптым да не істедім? Тауар сатып алып тастадым ол ақшаға. Полный 5-6 нисопқа жетеді. Енді мен оны қашан таптым? Мынаған уже 10 ай болған кезде таптым да мына тауарды. Сөйтіп мына тауар менде 3 ай тұрды да енді қараңыз. Енді мына тауардың ақшасын мына 85 грамм алтынға қосамын. Сөйтіп общий суммадан не істеймін? 2.5% шығарамын. Немесе менде ақша тұр да 2 миллион теңге. Мына жақта тауар тұр 10 миллион. 12 миллионның 2.5% шығарамын. Жарай ма? Түсіндіңіз ба? Ал енді қараңыз, қараңыз енді, қараңыз. Мен мысалы бағана 2 миллион теңгем тұр. Мына тауарды 10 айдан кейін сатып алдым да, бір айда барлығын сатып жібердім. 10 миллионға сатып алғам мына тауар, бірақ 15 миллионға саттым. Қазір енді оның үстіне не тұр? Менде 15 миллион теңге тұр. Немесе 15 миллион сатып, 15 миллион қайтып тауар алып келіп қойдым. Сөйтіп 1 жыл болды да, вообще барлығын. Есептейміз ғой, бір жыныс қой барлығы. 15 миллион, мына жақта 2 миллион, 17 миллионның 2.5% шығарам. Көрдіңіз ба? Сататын бағамен есептеген жоқпын. Бағаны 10 миллионды шы. Жарай ма? Сататын бағамен есептесеңіз, артығы садақа болады, зекет емес. Асып кеткені садақа болып береді. Аха. Өткенде Абдулла ибн Аббастың мынандай бір сөзін оқыдым. Ол кісі былай деп айтады. Жақсы амалдың және де күнәнің 5 әсері бар дейді адамға. Кімде кім жақсылық жасайтын болса дейді, жақсы амал жасайтын болса, біріншіден оның жүрегінде нұр пайда болады дейді. Кейін жүзі көріктенеді дейді. Одан кейін барып денесінде қуат пайда болады дейді. Бұл айтқанда берсенді болады дейді. Төртінші ризығы кеңейеді дейді. Бесінші адамдар жақсы көреді дейді. Ал адам дейді күнә істейтін болса дейді, оның жүрегінде қараңғылық пайда болады. Жүзі не істей бастайды? Қарая бастайды. Бұл айтқанда жүзі суықтай бастайды. Үшінші денесінен қуат кетеді. Жалқаулық деген нәрсе күнәдан екен да сонда. Жалқаулық пайда болады. Төртінші ризығы тарылады. Бесінші адамдар да жеп көре бастайды дейді. Расымен де солай ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сахих хадисі бар. Адамдардың көбісі күнәсіз себепті ризықтан мақрұм қалады деп айтқан. Неге мен Құран жаттай алмай жатырмын? Неге менің ісім жүрмей жатыр? Неге менің бағаны отбасым мен мәмілем дұрыс емес? Оның барлығы күнәдан екен де. Себебі бізде мынандай нәрсе бар да. Ризық деген нәрсе шариғаттың көзқарасы бойынша ризық деген ол тек қана дүние мүлік емес ол. Көбісі сөйтіп ойлайды, ризық деп ақша деп ойлайды. Шындап келгенде. Жоқ, сіздің көзіңіздің көруі, сіздің жұмысқа деген қабілетіңіздің болуы, жұмыста, үйде бағанағыдай өзіңіздің міндетіңізді толық атқара алуыңыз, Құранды оқуыңыз, оны түсінуіңіз, көзбен көруіңіз, құлақпен естуіңіз, бұның барлығы ризық негізі. Ризық өте көп.
ұстаздың айтқанын түсіну, кітапты түсіну, кітап оқу. Мысалы қараңыз, бір адам бір күнде үш пара оқуы мүмкін. Сіз бір күнде жартақ бет оқисыз, тіпті оқымайсыз да. Ол да ризық негізі. Сонда айтып атты да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, адамдардың көбісі күнә себепті ризықтан мақрұм қалады деп айтқан. Расымен солай да. İbn Atayla Sekandari былай деп айтады. Адам күнә істесе дейді, онымен бірге үш нәрсе бірге жүреді дейді. Күнә істесе, Құдай сақтасын. Біріншісі бағанаға жүрегінде қараңғылық пайда болады дейді. Екіншісі сол қоры бола бастайды дейді. Расымен де Құдай сақтасын, негізі көресің ғой, адам көп күнә істеп жатса не бола бастайды, өзгере бастайды, адамдар оны жек көріп, былай айтқан қор болып кетеді. Үшіншісі онымен Құдайдың арасы алыстай бастайды. Енді айтады да ол кісі, кімдегім осыдан кейін тәубе ететін болса дейді, Алла оның бағанағы жүрегіндегі қараңғылықтың орнына нұр береді дейді, қорлықтың орнына оған құрмет береді дейді адамдардың арасында. Өзімен бағана құлдың арасы алыстады ғой, өзінен істейді жақын тартады дейді. Яғни Алла мен құлдың арасында не пайда болады? Байланыс пайда болады дейді, тәубе ететін болса. Ол кісі күнәнің мысалын былай деп келтіреді, күшті мысалмен. Мысалға дейді, адам бір күнәсі дейді, артынан лезде тәубе ету керек дейді. Не үшін? Себебі қазан дейді, мысалға жап жаңа қазан, жып жылтыр. Сіз келдіңізде оны отқа қойдыңыз, ең бірінші күйе пайда болады да. Дәл сол бір тамақ істеп болғаннан кейін жуып жіберсеңіз тез кетіп қалады, дұрыс па? Күнә де солай дейді. Күнәдан құтылу ол оңай болады дейді. Бір күнә қате істеп қойдыңыз, тәубе етіңіз да, тез кетіп қалады ол күнәнің әсері. Ал бірақ Құдай сақтасын, кімдегім күнә істей беретін болса дейді, ана қазанның астына от жаға берген секілді дейді, жумастан. Не болады? Қазанның астына отқа қоя берсек, қатпар-қатпар болып, ертең анан кетіру өте қиын ше. Жүректе солай да. Күнә істей беретін болса, жүрекке де сондай бағанағы күнәнің әсері пайда болады екен де, оған тәубе ететін болса да, оның бәрі бір әсері қатты болып қалады екен жүректе. Айтқанда ол аурудан құтылу оңай емес те, қысқасы. Сондықтан адам күнә істеп қойса не істеу керек? Лезде тәубе етуге асығу керек екен. Құранда Алла Тағала былай деп айтады да тәубеге қатысты. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ дейді. Ей момындар, барлықтарың Аллаға тәубе етіңдер дейді. Не үшін? Өздерің құтылуларың үшін дейді тозақтан. Сонда қарасаңыз, ол жерде жәмиан деп кеп тұрды. Жәмиан деген сөзі мағынасы, ей мұсылмандар, момындар, барлықтарың деп айтып отырды Құран кәрімде. Жәмиан деген сөзі мағынасы сол да. Барлықтарың, бөліп отқан жоқ. Сіз намаз оқисыз ба, намаз оқымайсыз ба, жалпылама айтып отырды. Ей момындар, барлықтарың тәубе етіңдер дейді Аллаға. Не үшін? Тозақтың оттан құтылу үшін. Сондықтан да Алла Тағала Құран кәрімде басқа бір аятта былай деп айтады: «Инна Алла юхиббу тәуабин ва юхиббул мутатахирин» дейді. Алла арасында Алла Тағала тәубе еткендер мен күнәдан бойын таза ұстайтындар жақсы көреді дейді. Сонда біз тәубе ету арқылы, күнәдан барынша алыстау арқылы біз Алланың сүйікті құлына айналады екенбіз де. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахих хадисте келгендей, я Бухари мен Муслимде келген бұл хадистер. Муслимде қателеспесем 100 мәрте деп айтады, Бухариде 70 мәрте деп айтады. Бір күнде истиғфар сұрайтын болған. Пайғамбарымыз бір күнде Алладан кешірім сұрайтын болған. Қара, 70 мәрте, 100 мәрте кешірім сұрайтын болған. Сонда ғалымдарымыз түсіндіреді ғой. Енді пайғамбарлар күнә істемейді. Ақидан оқыдыңыздар ғой сіздер, дұрыс па? Пайғамбарлар күнә істей ме? Істемейді ғой пайғамбарлар күнә. Пайғамбарлыққа дейін де, пайғамбарлықтан кейін де күнә істемейді. Бұл біздің ақидамыз. Қалай онда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам истиғфар айтатын болған десе, оны бізге тәлім ретінде айтатын болған екен. Яғни пайғамбар пайғамбар болады истиғфар сұрайтын болса, онда сен саған истиғфар сұрау міндет деген сөз ғой былай айтқанда. Осы нәрсені үйрету үшін. Кейбір енді кісілер оны былай деп те түсіндірген екен, пайғамбарымыздың дәрежесі көтеріле берген ғой негіз. Негіз біз пайғамбарға салауат айтқан сайын пайғамбар одан пайда алады негізі. Дәрежесі көтеріле береді, өсе береді пайғамбардың дәрежесі. Сонда пайғамбар бағанағы истиғфардың сұраудың себебі дейді, өзінің төменгі дәрежесін
көрген уақыт истиғфар сұрайтын болған дейді ғой. Мен пайғамбардың дәрежесі өсе берген ғой, тоқтамай. Сөйтіп енді төменгі дәрежесін көрген уақыт истиғфар сұрайтын болған дейді сол үшін. Енді оның нелері көпті, бұл хикметтері. Сондықтан мен айтайын деген мәселе бауырлар. Біз кейде адам, мұсылман адам кейде өзінің күнәсі дегенді білмей қалуы мүмкін. Негізі, расымен келгенде. Сіз кейбір күнәларыңызды білесіз, істеп отқан мына күнә деп ше мысалға. Сол секілді сіз күнә деп білмей қалған күнәларыңыз да бар да. Өзіңіз білмей қалдыңыз да. Ойда жоқ күнәсі деп қоюыңыз мүмкін. Сондықтан біз не істеу керекпіз? Әрдайым истиғфарда жүру керек. Әдетке айналдыру керек ше сол нәрсені. Біз сондай ұстаздарымыз болды да. Әбден бағанаға сондай жақсы сөзге жаттық былай айтқанда уже несі үйреніп кеткен ғой толықша өзі. Ұйықтап жатып бағанаға Шұңқырға көлік түсіп кетсе субханаллах деп айтады дейді да. Енді ойлаңызшы мысалы сіз көлікте кетіп барасыз түннің бір уағында. Дөңгелек шоқалаққа түсіп кетсе тарс етіп алып сіз не істейсіз? Шошып кетесіз ғой. Кейде басқа сөз шығып кетуі мүмкін да кейбір бауырларымыздың аузынан. Ол белгілі ғой енді. Бірақ ана кісінің аузынан ондай сөз шықпайды дейді. Субханалла деп оянып кетті дейді ғой осынан. Бұл өзіміз ұстаздарымыз айтып отырмын да жалпы. Сол кезде баған таң қалған екен де қалай деп ше енді. Сонда әбден анаған дағдыланып алған ғой жақсы сөзге. Зікірге, сол ля иляха илляллах, субханалла, салават сол нәрселерге әбден дағдыланып алған уже любой моментте іштің орнына бағана субханалла шығады да. Ля иляха илляллах деген секілді ше. Сондықтан дағдылану керек те. Бізге рухани тәрбие керек дейміз, рухани біз өсу керекпіз. Әрдайым истиғфармен, пайғамбарға салауат айтумен, таңғы кешкі зікірлер тастауға болмайды. Пайғамбар үйреткен зікірлерді айту керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үйретіп кетті. Имам Науидің Әл-Әзкар деген кітабы бар. Ол кітаптың енді құны деген енді, былай айтқанда ол кітап құн берілмейді шығар адамдар. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям дұға айтқан зікірлі дұғаларының барлығын келтірген ғой. Көбісі сахи хадис. Хасан хадистерді. Арасында кейбір енді әлсіз хадистер, бірақ басымыз сахи хадис. Соны бағанағы мұсылман адам өмірге келгеннен бастап өлгенге дейін бүкіл зікірлерін түрін қамтыған ғой. Түннің ортасында оянып кетсең, мешітке кірсең, түннің бір уағында далаға шықсаң, жел есіп тұрса, жаңбыр жауып тұрса, таңнан кейінгі дұға, мешітке барарда дұға, мешітке кірерлер дұға, мешітке кетіп баратқандағы дұға, бүкіл бі, тамақ желдің алдында, тамақтан кейін, дәреттен алдын, дәреттен кейін барлығын қамтыған ғой. Көп енді зікірлерім түрлері. Сондықтан таңғы кешкі зікірлерді тастамауға тырысу керек. Таң намазынан кейін, ақшам намазынан кейінгі зікірлерді тастамау керек. Ең болмағанда шамаңыз келмей жатса, хотя бы ішінде бір екі-үшеуін айтып жүре беріңіз да, екі-үшеуін ғана. Тастамаңыз бірақшы, әдетке айналдырып алыңыз. Бір кісі сұрақ қойып отырды, сөйтіп жеті шелпекті сұрап отырды. Жеті шелпек Аллаға серік қосу ма дейді да осылайынан. Дәл осылайынан сұраған ғой. Жеті шелпек тарату Аллаға серік қосу ма дейді. Сөйтіп мен тұрдым да оған жазып жібердім да, неге сұрақ жауапта. Жеті шелпек тарату дедім, ешқандай ол шариғатымызда қайшы емес, жеті шелпек тарата беріңіз деп жазып жібере салдым да. Сөйтіп бір кісі хабарласады, астағфирулла дейді. Дәлеліңіз қандай дейді. Мен айтып отырмын, енді дәлел қандай дәлел керек? Жалпы садақа деген нәрсе бар. Дұрыс па? Садақа беру. Ол садақаны сіз құрмамен бересіз ба? Нанмен бересіз ба? Лепешкамен бересіз ба? Самсамен бересіз ба? Кез келген нәрсені бере берсе болады садақаны. Сол секілді жеті шелпек те сондай деймін да. Нанмен беру. Пайғамбар тіпті хадисі де бар да. Нан тарату туралы. Хадистер де бар да ондай келген негіз. Шелпекті нан ғой. Сондықтан оның ешқандай бағана шариғатқа қайшылық жоқ. Өзіміз де оқыдық, ақидада оқыдыңыздар ғой. Имам Тахауи не деп айтты? Тірі адамдардың өлі адамдарға дұға етуінде дейді. Сол секілді өліп қалған адамдардың атынан садақа беру оларға пайдасын келтіреді дейді. Өліп кеткен адамдарға. Сонда пайдасы барады деп атады өлген адамдарға. Міне осы тұста ғалымдарымыз жалпы бағана хадистерге, бұны Құран аяттарына, хадистерге сүйене отырып, ғалымдарымыз жақсы амалдың сауабын бағыштай берсе болады деген. Ол кез келген жақсы амал.
кез келген сиз газ турасыз эки рекат нафил намазын окуйсуз да савабын ата-анаңызга багыштай берсеңиз болот. Кез келген амал Куран окудуңуз да, Куран окуп болгондон кийин аталарыңызга багыштай берсеңиз болот савабын. Түшүндүңүз ба? Сондуктан жалпы негиз бизде сол айтайын дегенин, бизде кез келген нерсенин негизи болсо, ал бидагат эмес болду. Bir kezde mınandai bir jarayı bolgan eken de, bir okuyga bolgan eken de, bana esime tüsüp ketti da ana sawap ekeuinde de bolan ma degen. Bir kisi endi barıp Kur'an okutadı eken de şerpekke, meşitke barıp, öz namaz okumaydı. Süytüp meşitke bargan, imamga osay osay dep, menin özünün akesinin bagana atın jazıp bergen aldına, şerpekti koygan, süytüp endi Kur'an okutkızgan go. Сөйтіп енді бізде енді көбінесе бағанағы әулие әмбиелер деп солардан бәрінен бастайды ғой енді соған бағыштадық сауабын деп бағана кісі күтіп отырып менің әкебі сауап қалды ма деп айтады дейді де имамға мен бәріне бағыштап келе жатыр ғой бәріне бағыштап келе жатыр өзі күтіп тұр дейді бірдеңке айтқысы келіп тұр дейді да маған мен бағыштап жатырмын дейді де енді қазір кезегі келген кезде оның әкесін айтайын деп тұрған ғой енді есімін Сол секілді Алланың мейірімі кең де иншаллах.